Енді елімізде дәрігерлердің қателігі үшін зардап шеккен науқасқа ақы төленетін болды. Медицина қызметкерлерінің кәсіптік жауапкершілігін сақтандыру туралы заң 23 қазанда күшіне енді. Бұл халықаралық тәжірибеде бар қолданыс аясы кең институт. Оның аясында медициналық ұйымдар және жеке медициналық практикамен айналысатын жеке тұлғалар медицина қызметкерлерінің кәсіптік жауапкершілігін сақтандыру шартын жасасуға міндетті. Медициналық қызмет кезінде пациенттің өмірі мен денсаулығына зиян келтіру фактісінің болу-болмауы туралы шешімді тәуелсіз сараптама комиссиясы қабылдайды. Бірақ дәрігерлердің салғырттық танытқаны немесе қасақана зиян келтіргені дәлелденсе, қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Бұл заң бұзу ұшылыққа қатысты бап өзгеріссіз қалды. Барлық сақтандыру жарнасына берілетін қаражат мемлекеттен беріледі. Оны ескеру керек бірінші кезекте. Екінші кезекте дәрігерлердің қалтасынан ақша төленбейді. Бұл мемлекет береді. Сосын сақтандыру жарнасы жаңағы өзінің мөлшерлері кодексте белгіленген. Егер де өлімге алып келсе 3000 айлық есептік көрсеткіш, мүгедектікке алып келсе 500-800 дейін айлық есептік көрсеткіштер қарастырылған. Сонымен қатар мүгедекке дейін келтірілген зияндар болса 300 айлық есептік көрсеткішпен белгіленген.